баягыда бир үлкен карыя базарга барды дейди. Базарга барып, өзүнүн чарбасы менен соода саттыгын жасап жүрөдү. Патшанын шабармандары базарда калктын жыйналатын жерин аралап, кабар айтып жүр экен дейди. Вах, калай кулак салыңдар. Патша үч түрлү жумбак жасырат. Сол жумбакты шешкен адамга ат басындай алтын берет деген қазір тілме айтқанда жарнаманы жасап жүр екен дейді. Елдің көп жиналған жерлерін базарда көп болады ғой халық, соны аралап жүр екен дейді, жариялап. Сонан енді халық жинала бастайды. Сонда айтып атыр дейді. Бірақ жұмбақты шешемін деп шеше алмайтынын білсе де, Құрашиын келген кісі болатын болса, ханның қаһарына ұшырайды патшаның. Баса алынады оның. Оны да ескеріп қойыңыздар. Тек жұмбақтың жауабын білетін адам ғана келсін. Ол жұмбақ мынадай еді деп дауыстап халыққа жариялап жүр дейді. Не қатты, не ауыр, не тәтті деген жұмбақты жасырып жатыр. Осының шешуін тапқан адам ат басындай алтынға ие болады деп хабарлап жүр екен дейді. Сонан бұл қарияда жаңағын естіп ойланып, әй, ол жұмбақтың шешуін кім тапсын? Біз ойлағанда емес қойының шешуі деп ойланып үйге келді дейді. Үйде дастарханның басында отырып әңгіме қылады. Базарда көрген білгенін айтады. Сөйтіп отырып әлгі қария айтады. Базарда патшаның шабармандары, хабаршылары патша осындай жұмбақ жасырып жатыр деп хабарлады халыққа. Осы үш жұмбақтың шешуін тапқан адам ат басындай алтын береді деп жатыр. Ат басындай алтын менің есебімше көп ақша болса керек, ол көп ұрпақтан ұрпаққа кететін байлық болса керек. Сонан үш жұмбақты айтады. Не қатты, не ауыр, не тәтті деп сұрап жатыр. Оның шешуін кім тапсын деп айтты дейді ақсақал. Сонда үйінде 10 жасар қыз бар екен. Сол айтты, оу әке, бұл жұмбақтың шешуі оңай ғой, мен айтып берейін, барып ат басындай алтыныңызды алып келсеңізші деп шешуін айтты дейді. Не қатты дегенде кедейлік қатты деп айтыңыз, не ауыр дегенде берген серт ауыр деп айтыңыз, не тәтті дегенде сүйіп алған жарың, жұбайың тәтті деп айтыңыз. Болды, осы үшеуін айтсаңыз аласыз деп. Сонымен қария келіп патшаға рұқсатын алып кіреді, үш жұмбақтың да шешуін айтады. Қатты нәрсе кедейлік, ауыр нәрсе серт, тәтті нәрсе сүйіп алған жұбайың дейді. Сонан ырза боп патша ат басындай алтынды береді. Ақсақал ат басындай алтынды алып бұрылып кетіп бара жатыр еді, патша тоқтатты. Оу, ақсақал, тоқтаңыз деді. Мен сертімде тұрдым, ат басындай алтыныңды алдың, бірақ көріп тұрмын жұмбақ шешкен сен емес, бұның ар жағында біреу бар. Шындығыңды айт, әйтпесе басың кетеді, басыңды аламын деді. Амал жоқ, айтты, 10 жасар қызым бар еді үйде, сол шешті дейді. Онда қызыңды алдыр, шақыр, алып келе осы жерге. Сонан жылап еңіреп үйге келеді. Оңай жерде пайда болатын еді балам, басыңыз бәле келікті ау. Менің шешпегенімді біліп қойды хан. Енді шындығымды айтып ем, қызыңды алып кел деп жатыр, сөйлесейін деп. Жүр, барайық екен саспаңыз деп келді дейді 10 жасар қыз. Сосын таң қалып 10 жасар қыздың болмысына, оның ақылдылығына патша таң қалып сұрайды. Не қатты екенін қалай білдің дейді. Сонда айтады, біз өте кедей тұрамыз дейді. Кейде үйге құдайы қонақ кеп қалады. Сонда құдайы қонаққа сыбаға бере алмаған кезде әкемнің борша борша боп терлегенін көрем. Сонда мен ойладым, кедейліктен қатты нәрсе жоқ екен деп ойладым. Келген құдайы қонағына тамақ асып бере алмаудан қатты нәрсе жоқ сияқты боп көрінді маған. Содан білем, қатты нәрсе кедейшілік екен. Не ауыр дегенімде серт ауыр депсің берген, оны қайдан білдің? Сіз ат басындай алтын берем тапқан кісіге депсіз, табылмаған адамның басын алам депсіз. Менің әкем егер дұрыс жауабын айта алмаса, сіз сертіңізді орындауыңыз керек, әкемнің басын аласыз. Ал әкемнің басы алынса, шеттей балашаға біз аштан өлуіміз ықтимал. Бір сіздің сертіңіздің артында үлкен қанша адамның тағдыры тұр. Мен берген серттің ауыр екенін осыдан білдім, қанием депті. Оған да басын шайқапты. Жарайды, бұларды енді білуің мүмкін шығар, бірақ сен әлі балиғат жасына жетпегенсің ғой. Сен жар құшып көрген жоқсың ғой. Не тәтті дегенді сүйіп алған жарың, жұбайың тәтті депсің, оны қайдан білдің депті. Ол онша қиыншылыққа түспеді. Менің әкем де шешем де мені қатты жақсы көреді екеуі. Жатар кезде екеуі ортасын алып жатады, мені еркелетіп, ауық ауық бетімнен сүйіп еркелетіп жатады. Ұйықтап кетем, оянсам таңертең шетте қалам. Жатарда ортасын алып жатады, таңертең шетте қалам. Содан ойландым, мені жақсы көреді екеуі, бірақ менен де көреді екеуі, бір бірін жақсы көреді екен ғой. Сүйіп алған жардың, жұбайдың тәтті болатынын мен содан білдім деп жұмбағын шешті дейді. Сонан риза боп ат басындай алтынды ырзалықпенен беріп жібереді. Бір күні ақсақалды
хан қайтадан шақырады. Барса айтады, сен қария қызыңды маған бересің дейді, мен қызыңды кішілікке аламын деп сөйлейді. Бермесең басып кететіні анық. Сонан патшаның әміріне қалай қарсы келеді енді? Көнбеймін деп айта алмайды, бірақ қызымның ықтиярын сұрайын дейді. Сөйтіп үйге жылап еріңдеп келеді. Қызым басымыз бәлеге қалды ғой. Патша сені аламын деп атыр әйелдікке деп сөйдейді. Мен бермеймін деп айта алмадым, мен басымды аламын деді. Әке жыламай ақ қойыңыз дейді қыз. Оған неге жылаватсыз? Сіз айтыңыз, қызым да келіседі, тием деп отыр, сізге қосылам деп отыр. Бірақ мынадай шарттарым бар. Маған қалың мал беретін анық қой. Ондай болатын болса, менің мына шарттарымды орындасын. 10 бағылан қозы, 20 қасқыр, 30 жолбарыс, 40 арыстан, 50 түлкінің терісін дайындасын. 60 құлаш арқан, 70 құлаш шідер, 80 сөлгіпкен жүрек, 90 қап сүйек дайындасын. Және менің тойыма кілең сол елдің аймағындағы кілең шалмен кемпірді жас күнінде жайнатып киіндіріп алып келсін. Бәрін арбаға тиеп, шалқытып, кемпір мен шалдың бәрін кемпірді қыз күніндегідей шалды жігіттей қып жайнатып алып келсін. Сосын менің бетімді ашқысын 1000 адамға. Мен сонда ырзамын, бар қоятын шартым осы депті. Шалқар радиосының әуе толқынында Нұрмат Мансұрдың қазақы әңгіме хабары. Сонан әкесі барып патшаға айтады, қызым келісімін берді, тиімді жатып, бірақ осындай шартым бар. 10 бағылан қозы, 20 қасқыр, 30 жолбарыс, 40 арыстан, 50 түлкі, 60 құлаш арқан, 70 құлаш шідер, 80 сөлгіппен жүрек, 90 қап сүйек дайындасын. Және кемпірді қыз күнінде күйіндірсін, шалды жігіт күнінде киіндірсін, жайнатып, тойым алып келсін. Және 1000 адамға бетімді ашқысын, сонда тием деді. Сонан күлді дейді патша. Ай шіркін ай, ақылды ғой, ақылды, бірақ жас қой әлі, өмір көрмеген. Мен бір қымбат нәрсе сұрайма деп едім. Маған бағылан қозының, қасқыр мен жолбарыстың терісіне тұр. Қазір әмір берем, қазір дайын болады ғой оның бәрі деп бұйрығын берді. Барлығының да терісі дайын болды. 90 қап сүйекке дейін жинап қойып, енді 1000 адамға бет ашқызбақшы болды дейді. Сөйтіп әрі ойланды, бері ойланды, сөйтсе көрші бір мемлекет бар екен. Өмірі елінде пәлен ғасырдан бері соғыс болмаған, елінің барлығы бай, бақуатты тұрады. Жеті атасынан бері хан екен өзі. Елдің бәрі оны 1000 ған дейді екен. Өйткені елінде кедейшілік, басқа ауру болмаған, соғыс болмаған, ел бейбіт тұрады, бай тұрады. Ешқандай қиыншылығы жоқ, 1000 ған деп атайды екен ол кісіні. Сол 1000 ханға барады бұл. Өзімен шендес кісі ғой, тойыма шақырайын. Әріп батасын беріп, бетін ашуды сол күске тапсырайын деп. Сөйтіп, көрші мемлекеттің патшасына барады, сән салтанатымен тартуын алып барады. Ол қабылдайды, 3 күн қонақ қылады, содан кейін барып сұрайды. Не шаруамен келдің? Бұл патшада өзі 60-қа келіп қойған кісі екен. Айтады, мен осынша жасқа келгенде әйел затынан бір ақылды қызға жолығып тұрмын. Көңілім қатты кетті. Осындай жұмбақ жасырып едім, мен басқарып отқан елде ешкім таппаған жұмбақтың шешуін 10 жасар қыз тапты. Содан осы қызға көңілім қатты кетіп, осыны әйелдікке алмақшымын. Енді сұратып жібергем ықтиярын, бала қойғанша дегенмен, қалың малына болар болмашы нәрселерді шарт қып сұрапты. Олардың бәрін дайындадым. Тегенде 1000 адамға бетімді ашқысын деген екен, бүткіл халықтың бәрі сені 1000 хан деп атайды ғой, сенде 1000 жоқ. Сен салтанатың, мемлекетің, жеті атаңнан бері ұласып кеткен тақ патшалығың, мұрагерің бар ізің еріп жүрген, сенде барлығын Құдай берген. Сенің батаңды алып сол тойымның бет ашарын сен ашып берсең дейді ғой. Ұзақ тыңдап отырып, әлгі елдің 1000 ханы, 1000 хан деп аталатын патша басын шақат дейді. Ой, шарықтығай, осындай ақылды қызды анадан туады екен ау. Жап жас боп қалай сені жер соқтырған? 10 жасар қыз сені жер соқтырыпты ғой, оңдырмай ұтыпты ғой сені. Ол қалай деп таңғалады ғой мына патша. Әй, 10 жасында адам ата-анасының қамқорында бағылан қоздай бағылмай ма? 20-сында адам қасқырдай болмай ма? Өжет қиып түсетін. 30-сында жолбарыстай қайратты болмай ма? Толысып. 40-сында арыстандай айбатты болмай ма адам? 50 деген екі ортадағы жас. 50-ге дейін өмірдің ыссылы суығын, ащы тәттісін бәрін көріп адам бойына тәжірибе жинайды. 50 жаста адам қулық сұмдықтың бәрін біледі. Түлкідей кейіпке айналатын кез ғой 50 жас.
Ал енді 60 жас әремес, я беремес. Ұзайын десең, 60 ұзатпай. Тұрайын десең, тұратында жас емес. Орнында. 60 құлаш арқан дегені, сен бір ұзын арқандағы байлаулат сияқтысың. Я босанып кете алмайсың, я бір орында тұра алмайсың. Бұл әремен бері. 70 құлаш шідер дегені, 70 сені қандай мақты болсаң да аяғын шідерлейді. Ол кезде ұзап жүре алмайтын кезің. 80-де сен жүрегіңде не қалады? Хаптин денеңнің бәрі кейбетін кезі ғой. Сөлгепкен жүрек дегені сол ғой, 80 жасың ғой сенің. Ал енді 90-да сенің сүйегіңнен басқа іште не қалмайды денеңде. 90-ға сүйек дегені дымын қалмайды сенің. Ал енді кемпірді қыз күндегі де жайнатып кейіндіріп әкелсін, шалды жігіт күнде жайнатып алып келсін дегені, кемпірді қанша кейіндірсең де қыз болмайды. Шалды қанша кейіндірсең де жігіт болмайды, ол дәурен кетті. Сенің жастық шағың өтіп кетті. Сен 60-қа келген адамсың, мен ондағы қызбын, екеуміз теңеспейміз деп тұр ғой саған. Қалай түсінбедің? Ал енді мұңсыз адамға бет аштырсын дегені, бұл дүниеге келген әрбір жұмыр басты пенденің өз деңгейінде мұңы болады. Мұңсыз адам болмайды. Бұл саған өмір тимеймін деген ғой. Сен осыны қалай түсінбедің дейді ғой. Сонда басын шайқап үнсіз қалды дейді. Әлгі патша ойланып отырып. Сонда сенің де мұңың бар ма депті дейді. Хей, айналайын-ай. Менен мұңды адам жоқ, бірақ мен мұңымды айтпаймын ешкімге, менің мұңым өзіммен бірге кетеді. Егер менің мұңымды сен естейтін болсаң, амал жоқ, сенің басың алыну керек, сен қайта алмайсың еліңе. Сондықтан аман есен тұрғаныңда еліңе қайт дейді. Сонда бұл патша басын шайқап үнсіз отырып, әй, мен болса да тірілікке айналыппын ғой, 10 жасар қыздан оңбай ұтылған екенмін, мен еліме барып қарайтын бет жоқ менде, еліме онсыз да қайтпаймын. Бірақ сенің мұңың бар дегенге мен сеніп отырғаным жоқ. Шынымен сенің мұңың болатын болса, мен естіп өтейін өмірден. Менің арманым жоқ, басымды ала бер. Келсін деді дейді. Сен мұңды айтшы маған. Олай болатын болса, басыңды бәйгеге тіксең, сертіңде бір деп екеуі серттесіп, өздері отырған жерден басқа бір ұзақтағы сарайға келіп кірді дейді. Қасындағы күзетшілерін алыс жерге тоқтатып, екеуден екеуі кеп сарайға кірді. Алдына бір сұлу сымбатты жігіт, жүзіне тура қарай алмайтын сұлу келіншек, өрімді екі жас кішкентай сәби бала келіп төртеуі жүрелеп отырды дейді. Мына отырған менің өзім таңдап алған, Құдайдың ақ некелеп арулап алған сүйген жұбайым, менің әйелім мына отырған деп айтты дейді. Жеті атамнан бері қандық тақ мұрамен келді, елім аман, жұртым тыныш, басымда бақ, астымда тақ. Ел аралап жүріп осы сұлу әйелді, сұлу қызды жолықтырдым. Бұл да мені ұнатты, шынайы ғашық болдық бір бірімізге, екеуміз үйлендік. Бір күні сарайда зерігіп саятшылыққа шықтым. Қасымда бір топ нөкерлерім, сөйтіп келе жатқанымда алдымда марал қашты. Астымда жүйрік ат, маралды топтан бөліп жеке қудым жүйрік атпен. Сөйтіп ен далада маралды қуып келе жатқанымда атым сүрініп құлап, сол құлаған кезде жаңағы белімдегі кездік астыма көлденең түсті. Сөйтіп мені жарақаттап тамырымды қиды. Қан көп кетті, дәрігерлердің біліктілігімен Алла өмірімді аман сақтап, қанды тоқтатып, аман есен алып қалды, жаным қалды. Бірақ мен еркектік қабілетімнен айрылдым. Тамырымды қиып кетті кездік. Қаншама күндер өтті, қаншама түндер, қаншама айлар, жылдар өтті. Мына отырған жұбайым денесінің қызуын баса алмай, қанжарды төсіме көлденең қойып түнде кеп жылады қасыма. Өз қолыңмен мені өлтір деді. Бір күні ойландым, осыны өлтірейін деп оқталып тұрдым да, маған Алла мынадай ой салды. Ей, бұл бейбақ маған адал болды ғой. Екеуміз адал қосылдық қой. Шын сүйді ғой мені, шын қалады ғой. Мені Алла осындай сынаққа салды. Бұл менің тағдырым. Мына бейбақтың не күнәсі бар? Бұның қанын жүктеп мен қай шпаққа жетем деген ой келді маған. Сөйттім да, мен бұнымен серттестім. Мен өзім таңдап жақсы бір жігітті әкеп қосам саған некелеп. Сен сонымен осы сарайда ешкімге көрінбей өмір сүресің. Бірақ екеуінің аузыңнан осы сөз шыққан күні екеуіңде басың алынады деп серттестім. Сөйтіп мына жігітті ел аралап жүріп таңдап өзіме әкеп некелеп қостым. Мына екі бала осы жігіттен туылған бала. Ақ жұрт бұны білмейді, халық тақ мұрагер деп екі балаға қарап жүр, менің балам деп. Бірақ бұл екі бала мына жігіттен туылды. Әй, сен айтшы, ер адамға осыдан өткен қорлық бар ма дүнияда деп айтты дейді. Сонымен екеуі құшақтасып жылап, сонда бұл патша айтты дейді барған. Әй, дүние-ай, сен де әптен сыртың бүтін, ішің түтін,
өзегін құрт жеген тал сияқты сыртын ғана көктеп тұрған адам екенсің ғой. Сен де ештеңе қалмаған екен. Сен де мен де екеумізді таққа лайық емес екеміз, тағдыры біткен таусылған адамдар екеміз. Таста тақты деп. Бір түнде екеуі сарайдан ешкімге білдірмей шығып кетіп қапты тақ тастап деп келеді. Сөйтіп айдалада қу мекен қудалада екі қан құшақтасып өліпті дейді. Сол екі қанның құшақтасқан жерінде қазір мұнара қойыпты халық. Мұңсыз ханның мұнарасы деп айтады екен. Соны деп аяқтайды ғой әңгімені. Яғни бұл әңгіменің түйінінде мейлі бай бол, мейлі патша бол, дүниенің кілті сенің қолыңда болса да, адамның мұңсыз болмайтындығы, дүниенің жалғандығы осының бәрі осы дастанның бойында баяндалады. Міне, Сәрсенбай жыраудың мұңсыз хан деген дастаны осылай аяқталады.